Үш еселенген бақыт Алматы облысында дүниеге келген үшем үйге шықты. 26 жастағы жасама Ардагүл Әскербек пен 7 айлық болып туылған шақалақтар бір ай бойы перзентханада жатқан еді. Сәбилердің жағдайы жақсарып, бүгін алғашқы құжаттары туу туралы куәліктерін алды. Отбасымен қауышып, қуаныштары еселенді. Гүлсаян, Нұрсаян, Нұрсила Бекетовтар отбасын айбырын қуантқан сәбилер 25 қазан күні өмірге келіп, жас атанаға ерекше қуаныш сыйлады. Уақытынан ерте туылған соң шақалақтар перинаталды орталық дәрігерлерінің арнайы бақылауында болған. Туғанда салмақтары бірінші болған бірде 900, екіншісі бірде 800, үшіншісі бірде 700 болған. Міне енді сол неонатологтардың жұмысын істеген атқарған жұмыстармен гинекологтарды осы өмірге осы әйелдің жүктілігін сақтаған осы міне бүгін осындай қуанышқа ортақ болып отырмыз. Семьясына барып міне бүгін осындай қуанышты келіп отырмыз. Қазіргі балалардың жағдайы міне шығаруға уже дайын, салмақтарын қосты. Облыстық перинаталдық орталықта үшемнің өмірге келуі соңғы 5 жылда үшінші рет. Былтыр кербұлақтық көппалалы ана үш қызғалдақты дүниеге әкелген. Биыл сол ізді жас ана Ардагүл Әскербек жалғап отыр. Осымен ол 6-шы мәрте ана атанды. Бұған дейін үш рет ана бақытын сезінген едім, енді сол қуанышым үш еселенді дейді. Қатты толқы сезінгенмін. Жаңадан ана бақытын сезінгендей сезінемін. Осы уақытқа дейін жақсылықтардың барлығы болса да, бұл ең үлкен қуаныштардың бірі болып саналады мен үшін. Бұған дейін үш балам бар, екі ұлым, бір қызым бар. Сонымен менде 4 қыз, 2 ұл болды. Бұл күні үшеуге алғашқы құжаттары да табысталып, халыққа қызмет көрсету орталығының мамандары келіп, туу туралы куәліктерін тапсырды. 2 апта бұрын онлайн рәсімделіп, жүрек ақыларын да алып үлгерген. Бұл қазір оңтайлы әдіс, цифрлық қызмет көрсетудің жемісі. Біріншіден жас босанған ана мекемеге барып, уақытын шығындап жатпайды. Жас босанған аналарға өте қолайлы, өйткені жас босанған аналар балалар дүниеге келгеннен кейін бірден халыққа қызмет көрсету орталығына келгенге мүмкіншіліктер жоқ. Ары-бері, әрбігерге түсіп жүрмейді. Жас босанған анаға SMS хабарламаға келеді. Сол SMS хабарламаға баланың есімін қалай қоятынын жазып жібереді. Одан кейін дайын құжатты халыққа қызмет көрсету орталығынан алып кетуге болады. Шемді шығарып алуға туыстары жақындары келді. Ауданда болып жатқан ерекше қуанышқа әкімдік сыйлықтарын үлестіріп берді. Жасанаға көмек ретінде әлеуметтік қызметкер де бөлінді. Қамшат Мұхамеджан, Ғабит Қабдырахман, Жетісу арнасы, Талдықорған.